17 шілдеден бастап Қазақстанға шетелден әкелінген көліктер уақытша тіркеуге қойылып басталды. Нәтижесінде өзге мемлекеттерден кіргізілген көліктер ел аумағында 5 жылға дейін жүруге мүмкіндік алды. Ал құжаттары түгел, дұрыс жүргізушілер көліктерін қазақ нөмірге ауыстыруға мүмкіндік алды. Толығырақ тілші тарқатсын. Ішкі істер министрлігі өкілдерінің айтуынша, Ресей, Армения, Қырғызстаннан әкелінген көліктердің көбі сол елде тіркеуде тұр. Сондықтан шетелдің құжатымен жүрген автомобиль қожайындарына тағы да бір мүмкіндік беріліп отыр. Олардың көлігіне қазақстандық нөмір тағылып, уақытша тіркеу куәлігі беріледі. Көлік иесі 5 жыл ішінде автомобильді әкелген елдің тіркеуінен шығарып, 200 мың теңге арқылы заңдастыруға мүмкіндігі бар. Тіркеу автокөлікті уақытша тіркеуге алынып жатыр. Әрбір азаматтарға банаға тиісті құжаттарын халыққа қызмет көрсету орталығында, яғни арнайы спецсонда полиция қызметкері отыр сол жерде, тиісті құжаттарын сол жерге апарып тапсырады. Тапсырғаннан кейін, ары қарай тексерсе өткеннен кейін, әр автокөліктің иесі талаптарға сай болатын болса, бана реттеу жасалып, егов бана реттеу жасалып, әрі қарай Қазақстан Республикасының ақ мемлекеттік номерін алуға және заңдастыруға мүмкіншіліктері бар. Елімізде 2020 жылдың 20 қаңтарынан бастап 1 шілдеге дейін көлік құралдарын тіркеу жұмыстары жүргізіліп, 14 мыңнан астам көлік құралы есепке қойылған. Облысымызда 150 мыңнан астам көлік құралы уақытша тіркеуде тұр. Бүгінде мыңнан астам қала тұрғынынан көлікті уақытша есепке қою бойынша өтініштер де келіп түскен. Уақытша тіркеуге қойғаннан кейін бұл азаматқа техникалық төлқұжатын берген автокөліктің берген кезде бұл астына автокөлікті өзгеге тұлғаға сатылмайтын жөнде, және де Қазақстан Республикасының аумағынан шықпайтын жөнде, және де 5 жылға мерзімге уақытша тіркеу жөнде көрсетеміз. Бұлар қазіргі таңда, яғни 15 мың теңгедей, 16 мың теңгедей мөлшерінде не төлейді, мемлекеттік белгіге төлейді, және де техникалық құжатқа төлейді, және сборналығын төлеп, уақытшамен 5 жылға қойып, Қазақстан Республикасының ақ мемлекеттік белгісін алып жатыр. Былтыр 1 қыркүйекке дейін елімізге әкелінген шетелдік көліктерді заңдастыруға өтінім беру жұмыстары тоқтатылды. Осы уақыт аралығында 206 мыңға жуық темір тұлпарға қазақстандық нөмір берілген. Нұрайым Рүстемқызы, жаңалық қызметі.